мен опты 6 таймды тегімді қажақшылайым дейді. Бұдан артық Аллаға ортық қоғысып кәпір болдыңдан дін жоқ. Міне, бәрін кәпір қылып жіберді. Айналайын, сен ана обыңды алып тастағаннан қалай сенің төгің өзгереді? Сен сонда сенің шешең өзгеріп кете ме? Сенің қаның өзгеріп келе ме? Сен сон ата тегің сол деп болады ма? Ол осының өзі қарасаң ақмақтық емес пе? Осының ел билік заңменен қолдап, қаны қайыптан жаздырып отқан балдарыңды тегіңді қазақшала деген. Осы кәпірлік емес пе енді? Осы не? Осының бәрі тексіздік, арсыздық мінекей. Енді дейді, латын таңбасымен сенің дініңді өзгертем дейді. Қол кешегі Тоқаевтың өзі кеше мына тұрған жиналыста мынау Ахмет Байтұрсыновты әйелге айтып, сен қалай енді мына латын мына үнді деп қате жазады деп. Енді соңында сол Тоқаев мырзаның білмейтіні оған кешірімді, себебі мына ғалымдар, ақын жазушылар деген ділді қалай сен өзгертесің? Мына сен сөзің, олар сөзбен де айтып тұр таңбан. Біз А, Қ, Ғ деп айтамыз ба? Біз ол қаяқтан шығып отыр? Соның өзің адам деген жаратылысын тану керек қой, тегін тану керек қой. Сөздің тегін таппайсың, қаяқтан білесің? Ол өңіштен шығады. Үн біздің өңіштен шығады. Егер өңіштеріміз, әйелдердің өңіштері қарланса, дауыс тарғылдан шыға келеді. Өңіштен шығады. Ол үн емес, ол дауыс, дыбыс деп атайды оны. Ал үн деген жүректен шығады. Жүректен шығады. Арапта жеті ағын бар жүректен шығатын. Қазақта тоғызын бар. Біз жүз жерден қанша мына арабтарды бір деп оқыған әулие оқып қойған менде қазақтан тоғызын жеті. Сондықтан әлемде тоғыз қарсылық бар. Ол Құранда тұр. Қалада бұзықтық жасап тершіретін тоғыз кісі бар еді дейді да. Кісілікпен байланысты. Енді ол біздің ол немен байланысты үн? Біздің үн деген мына сумен байланысты, дене құрамында. Тоғыз түрлі адамда судық құрам болады. Құрғақ, жартылай құрғақ, ылғалды, осында келеді де тоғыз түрі болады. Ол сумен байланысты үн. Дауыс отпен байланысты. Ана от жақшы не шығады? Үн шықпайды, оның дауыс шығады. Дауыс отпен байланысты мінекей. Дауысты, дауыссыз деп отқан. Адамның оттық қабілеті. Сондықтан мына әйелде үн бар, әйелдіге дауыстап құранды оқуға болмайды. Қарашы, осыған. Енді осы қаншама отырып дыбыс менен үнді ажыратылмай, үн деген тылсымнан ақыреттен берілетін. Оны біз ешқандай құралмен де анықтай алмаймыз. Ол мүмкін емес. Ол ғайып нәрсе. Енді үйісіп отырып, ділді сендер таңбаны дыбыстап өзгертіп, ділді өзгертем деген бұдан артық кәпірлік, бұдан артық надандық жоқ. Жоқ мінекей. Енді бұны қазір түсінбейтін болса, біздің ұрпақтарымыз не дейді? Бұл әлем бәрі оған келеді бәрі мағлұматының. Сондықтан қазір мен нәсіл болайын десем, мен қазір кімнеке ақ нәсіл болады, көк нәсіл болады, көгілдір нәсіл болады, қара нәсіл болады. Мен көгілдір нәсіл туралы әлі бірде бір айтқан жоқпын. Айтпайтын себебім оның да бір құпиясы бар да. Енді көк нәсіл деген бізде кезінде көк нәсілден басталады негізі. Негізі бізде сол көк нәсілдік болғанда, бірақ сол көк нәсілдік қана білімменен, көктік білімен ол орыста орысып кетті жендерге. Көк нәсіл жендер тұр. Олар синий мундир деген кімнің Лермонтовтың өлеңі бар ма осы? Пушкинде ма синий мундир? Ана сосын олар жаңа синяк деген көп сөзді пайдаланды да. Ана еркектерде бұл көгермеген еркек еркек емес дейді. Олар да тұр ғой сол көк екен, көк нәсіл. Ол қазіргі орыстар емес. Ол анау түбінде тұр, ол ғұламарда тұр көк нәсілін. Енді қазақтың айтып кеткенде бабаларымыз айтқан, орыс деген сендерге ағаш кісен деген. Ағаш. Ал Қытай деген ол темір қаққан деген, темір кісен деген. Қазір мынау Қытай қазақтарының көбісі сол қара нәсілге жалғанып кеткен. Енді баршар арасында, енді ол қайтадан ақ нәсілге жалғану үшін екі ортада көк керек. Бұл енді мына білімде дәлелденген ақтықтың бетіне аққа көк қана түседі. Көк нәсіл деген не? Көк нәсіл жәндіктердің ажалы ол. Сол көк нәсіл деген атымыз жәндік. Сондықтан Қытайдың ең қорқатыны орыс халқы әлемде. Осында Алла тағала осылай теңдік жасап қойып отыр. Егер де орыс болмаса, біз баяғыда қара нәсілге айналып кетерік та. Қытай бізді ойнамай басып алар еді та. Біз осыны қазір мен орысты айтқанда сен дейді орыс жақтайсың деп, қазір осы мына қара нәсілге айналып кеткендердің көзі орыс жек көреді. Орыс десе не ұтпады?
Ana onda bir elde bir el jamandamasın deyip duru Kur'an'da. Mümkün ol senin artık bir elde bir el jamandamasın degen de. Sendir de ağıstıram degen. Endi kazirgi jağdayda biz endi solna kök nesildigimizdi joğaltıp da biz gana Evropan burun mesela biz de kök nesildigimizdi mengere almadık. Ol bilim arqılı keled kök nesil. Ol biz mana jaratılışı tanu arqılı keled. Osındai süytte biz endi aq nesilden ayrılıp qaldık da bizde qaupti qara nesilge ketu. Қытайға жалғанып көтеріп. Осында қайтаға, міне біз мына бұрынғы өткен жоңғарларға жан қалдық, қалмақтарға жалғандық, қара нәсіл ғой оларды. Сол қара нәсілге жалғандық, біз тіптен қазақ құруға келген кезде, мына орысқа бодан болып, біз мен сол мына әйелдерді де мектептен өту керек, осы білімді меңгеріп, бүкіл орыстың техникасы, орыстың кесімімен осы уақыттан жетпісіп өмірінің өзінде не болды? Сонда осылай қазақ сақтады Алла Тағала. Біз 100 жерден сен қандай керемет әуле бола бер. Құранда тұр, сендер өзге ұлттың нәсілінен жарасаң. Біздің қазір балдарымыз біз өзіміз білмейміз қандай нәсіл екенін. Біреу индиялық, біреу корейлік, біреу басқа, осындай біреу ағылшындық, көбінесе осындай ағылшындық қара нәсілдер айналып кетіп отыр да, ұрпақтарым. Біз қазақ жойылуға келген кезде Алла Тағала орыс пен украин соғыстырып қойды да, орыстар бізге келіп алып, себебі неге? Біздің ішімізде орыстар қазақтанып болған. Енді олар қара нәсілге кетіп баратыр бізбен бірге. Сондықтан мына ана көк нәсілдің тегі бар. Бұрынғы соғыста шейітті өлген қазақтар бар ғой. Қаншама болсын солардың бәрі олар орыс болып оянды. Біз білмейміз ертең орыс боламыз ба, біз неміс боламыз ба. Орыс болып оянды. Сол орыстарды қазір қайттан бізге алып келіп жатыр да. Қайттан ол қазақ болу керек. Сонда бізде сонда мына нәсілдік тектілігімізді қаусын Алланың бұл құдіретті Алланың бір құпия бұл ғылымы біз оны. Сондықтан қандай нәрсені де сол қалпында қабылдауымыз керек біз адамзаттың бәрін сүйдеген. Енді әлемде соғыс басталады. Қарлық осындай аштық болады. Әлем қысқарады. Сонда көп елдер бізге қарай тартылады. Оның енді бізге тартылатын себебі біз қанша кеше мына прокурор сотымыз бар, бүкіл мына милициямыз бар, кініміз бар, біздің соңымызға шамал түсті ғой. Құрандарды лақтырды, соттады, қамшыдан адам өлді деді. Мына алтыда бүгін жастардың бәрін қазір сондай түк жұмыс істемейтін жастар сендер дін танушысыңдар деп табындырып қойды да дейді. Сендер теологсыңдар деп осындай жағдай келді. Осы болып жатқан қаншама болып жатқанның бәрін осыған кім ел біліктің өзі кінәлі осы. Сөйтті де енді айналып келді де бізді мына қалайда құрту керек еді да. Мені сотқа ұсынған себебі, соттауының себебі осы кезде қазір зікір болмас еді да, түрмеге қамап қойған кезде. Оны аруақтар әйтеуір өйтпейді, аман алып шықты. Қалай алып шықты да, әйтеуір солардың салды мені осы үй қамақпенен сотталды. Осы менің қаны машинам құриды деген кезде алып, менің бар аятым бір 55 мың пенсиядан, онда мен көп уақыт мемлекетке жұмыс істемегенім ғой енді, үзіліп қалған. Ылғи өзім жеке неменім. Оның бәрі неге еңбек кітапшасына түспеген. Сөйтті мен 55 мың бір жағын алып едім, соның өзін бұғаттап тастады. Бұл терроризм. Яғни терроризмге ақша қосын көретін. Осыны істеткен Тоқаев билігі, оның мақсаты неде тұр? Түп мақсаты ата жолын қалайда Әбіліс түсінде ата жолы әлемге қауіп төндіреді. Сондықтан бұл ата жолын қалайда құрту керек деп, сол менің бастады, бірақ айналып келгенде Әбілістің қатесі мына кемпірлердің оянатын. Сендердің осындай атқаралатыңды, оның қазір тіптен мына камераны ұстайтын еркектер болу керек еді да? Еркектер осы сұрақтарды қою керек еді. Сөйтіп жүрді да енді айналып келгенде сен атқарып жүрсің ғой. Бұл неден пайда болып жатыр? Бұл қазір біздің де қателігіміз жатыр. Мына Айболаттың сүрініп атқаны, көп еркектердің сүрініп атқаны осында ана білімменен, оны мен керемет, мен қызмет істедім, мен кеңетті, мына бірден көтеріп жібергеннен кейін атағым шатаққа айналып кетеді да, иман жоғалтып алады. Халық Әбіліс солай көтереді да. Қазіргі ана отырған ел билікке ешқандай тәжірибесі жоқ. Тек оқып келсе болды оның бір айтыр болып мына жоғарыда отырған бұрын бір атақты бір сондай бір туысқаны болса немесе соның өзінің әке шешесі сондай болса бірден ел билікке кетіп отыр да. Сосын ол ана балада тұрған тағдырында берген иман жоғалтып алып отыр да. Прокурор соттарын деген әп жастардан, қатындардан жалаң бас қойып жатыр да. Яғни осының өзі Әбілістің жобасы ғой масондық. Ең масондық жобаның ең үлкені қазақта тұр қазір. Сондықтан енді қалайда қазақты ұстап тұру үшін қазір енді солай кеше мына біздің қазір отқан саммитімізде сонан
Кешегі анаттап, мынау дәстүрлі дін деп, әдет, ғұрып, салтсыз қалай дәстүр болады? Дәстүрлі дін деп әлемді алдап жүр. Әлемді алдап жүр Тоқаевтың кейін. Тоқаев соны алдауға мәжбүрлеп отыр. Енді бәрі қорқыныш, енді ертең қаласаң да, қаламасаң да Тоқаев президент болады. Қалады, қаламы. Себебі үш кезеңнен өтуіміз керек. Сен өзіңді өзгертпедің бе? Ана отырған 10 адам қайсысын құрсаң да бәрі мастандық жерде. Жалаң бас қатында кімді қоясың президент қылып? Кімді қоясың? Тегі болу керек та? Ал иманы бар болғанды қой. Бәрі иманын сатып жүреді ол заматында. А иман келтіру деген ол бағыну деген сөз. Ол бағына, Аллаға бағыну керек, Құдайына бағыну керек. Міне осындай жағдайда қазір міне әлемнің қирауына да әлем осындай жағдайының үзінде қазақ бірінші орында тұр кінәлі отырмыз. Оған кінәлі отқандар ана қазір біздерді боқта өздерін жатқан мінекі ертең қарашаның 15-лерінде ме қазақтың несі ажалы қазақтың басталады өлім. Неше түрлі құрттап ауырады, неше түрлі ауырға келеді, аласапыран болады. Жақында ғана осы хабар келді, екі адам өзін өзін лақтырып жүреді. Олар неге хабар келді? Демек онда осындай бір елге бір қадыр бар адамдар. Біреу жас дейді, біреу үлкен. Осындай басталады. Әр үйде ертең осында құрбан шалынады. Себебі біз айтып отырмыз құрбан қан шығар деп. Қан шығармайдына міндетті түрде шығарасың. Кезінде Айшанадан бата түскен. Қазақтың бәрі құрбан шалатын күн келеді деген кезде мен ойлағам, ой бір жақсы бәрі түсініп, жақсы болатын ғой деп. Сөйтсем мынандай заман болады дегенде мен ол кезде ақылым жетпеді. Менде ақылым кем. Себебі бұның бәрін, егер де арамыз адамға да Алла Тағаланың өзі үйреткен екен, сондықтан қазіргі жағдайда, қазір айтады, міне, ана имамнан үйренбедің бе, пәленнен үйренбедің бе дейді да, мына біліммен арқылы үйренген, соны өзіне тап соған табынып, соны оған ең қасіреті сонда тұр. Себебі арабтардың өзі сол білімге кісіп кетті, қазір арабтардан бір үн жоғалып кеткен. Бір таңбаның үні жоғалып кеткен. Дыбысы бар, үні жоқ. Үнін таба алмай тұрды арабтар. Қазір арабтарда Құранның үні жоқ. Сол Құран үні жоқ. Құранды біздерге қазір кеше мешіттерге барыпсыңдар ғой енді. Сол мешіттерге Құран сенде өзің арабша деп неге батырды? Не деген масқара? Арабтың өзі жоғалтып ертең Меккені жылан басады, қалаларын құм басады, олардың бәрі азапқа түседі. А біз әр соң қоймай отырмыз. Меккеге барам қажылықтың. Қажылықтың Меккенің қуаты әлдеқашан қазақ жерін ауысып кетті. Әлде қашан? Қазір қазақта да сондықтан қазақ жерінде осындай берекет болып тұрған. Мінекей біздің қазір надандығымыз, біздің қазір топастығымыз осында тұр да. Енді тоғыз қарсылығын пайда болды және тағы бір таңбаның үні пайда болды қазақта. Кеше Назарбаев шықты ғой, я налча, чын алтса бірін. Сол я, чы, шын айтудың дүйесінде біздің қазір білмейміз өзіміз ғана күнделік сөйлеп жүргеннен кейін бұрынғы егерде дыбыс жазбасын біздің осы мынау 20 жылғы соған сөйлегендеріміз қараған кезде қазіргі мына жастардың үндестігі бөлек өзгерді. Яғни бір таңба қосылып жатыр. Енді біздің таңбамыз ол да латын емес, біз кириллицамен 43 таңба болу керек. Негізі қазақта 47 таңба болады. Болашақта соған келеді. 47 таңбамен аяқталады. Сонда Құран толық ашылады неге. Біз осыған келдік мінеге. Сондықтан қазіргі мына үнді зерттеу, мына сөз зерттеу бізде жоқ, мына ғалым жоқ. Мен кеше соттың кезінде байқадым да, бәрі надан. Бәрі кәдімгі кітап арқалаған есекке айналып алған да. Сотың да, прокурорың да бәрі есектен ешқандай айырмашылық жоқ та бұл. Кітап арқалаған тек ана қағаздың бетіндегісін ғана көреді да. Сен айтқаныңа түсінбейді. Тексізденіп кеткен да. Тексіз, яғни кімде ұғым осындай түсінік болмайтын болса, өзінің қан тегінен ақпаратмен қан тектен айтып жүрмін қазір. Ата тектен көп айтып жүрген жоқ мен. Қан тектен байланысты айтып жүрмін мінекей. Осы тілімізден хабар беріп отырмын. Осы мына түсінбеген адам тексіз. Енді қазіргі уақытта орыстардың өзін зерттеп шетелде айтады екен. Сен ана орыссың, сен батыстың орысысың ау деп айтады. Оны қайдан түсіндің деп қан. Орыс айтып шошып кеттім дейді мен. Маған айтып тұр дейді. Сен ана қазақтың орыс екенсің, оның ішінде батыс жақтан деймін деп. Ана батыстың орыстардың өзі, ана адайлардың деген сияқты өріп сөйлейді екен да. А кәдімгі неменен? Күшеніп кәдімгі. Мен танысаң адайым, танымасаң құдайым деп. Осылай сөйлейді дейді да, оларды. Қараш енді, ол да қарым. Енді ана Шымкент жақтың орталықтың орыстары дейді. Олар
жай сөйлейді екен да. Көрдің ба? Жай сөйлейді дейді, қан бір неме. Үні бөлек дейді. Мына сібірлік мына орыстар біздің асын, олардың сөз бөлек екен. Қараш мына, сонда орыстардың өзінің мына дикция дейді ғой. Орыстардың өзінің үндестік заңы өзгеріп атқан кезде, қазақ қалай өзгермейміз? Не деген сонда топастық осын түсінбейтін. Біз енді соны оны біз ешқашан да егер де Құдайдың өзі көрсетпесе. Кешегі болып атқан даудың өзі Құран аятынан тұр, соны ешкім соған айтқан жоқ. Соған ешкім соған мән беріп атқан жоқ. Кеше біз осы мына өмірге тек тұрпақ туралы дау болды ғой, енді оны талқыладық қой. Соның өзін бұл неге? Бұл нағыз керек нәрсе бұл ертең, себебі біз осы менен қақпан қолады қазаққа. Себебі 70-тегі ертең ана үлкен ақсақалға ертең 30-дағы қызды қосуға тура келеді. Себебі не? Өмірден ұрпақ алып келді, алу керек. Кезінде соны өткен ғой. Қосай деген ұры неден тұрған? Қосай 70-ге келген кезі, семьясының бәрін қырып қалған кезі, 16-17 жаста қарақалпақтың қызын қосқан ғой, сонан қосай ұры тарап отқан жоқ па? Ақтөбеде бар ғой, 70-тен тараған жетіру деген бар ғой. 70-ге келген кезде кемпір қайтыс болған, сосын 25-тегі ана күйеуге тимеген кәрі қызды қосқан ғой. Сөйтіп барып сонан 7 бала туып жетіру тараған ғой. Осылай біз тегімізді не қыламыз енді, күшейтеміз. Бұл жерде осының бәргесі айналып келгенде біздің қазақ арқылы ертең бұны ертең орыс білетін болса, бірінші орыс бізден ұзатын болады олар. Орыстар түсіне алмайды, өйткені орыстарға туу тоқтады. Мінекей қазір ол басқа халықтардың бәрі туу тоқтады. Осы туылудың десе қазір мына бізде тұр, мына түркілерде тұр. Бірақ түркілердің өзі аласапыранға түсті. Түркілердің өзі осын жоғалтып алды қазір. Өзбекте көбейді, өзбекте тоқтады қазір. Саны қысқарады. Қырғызда тоқтады, саны қысқарады. А бұның бәрі кілт неде тұр? Кілт қазақта тұр. Бірақ қазақ өзін өзі мазақ қылып отыр да. Біздің тексіздігіміз сонса, мынау қазаққа керек, мынау жеріңе керек, мынау болашағыңа керек, мынау балаңа керек десе, соған сен неге мұнан айтасың дейді да. Сен орамал тап, тікеуің, байың ана, байыңды ұлама, балаң аман қалсын десең, менде не шаруаң бар дейді да. Бетіңнен ала кетеді. Менде не шаруаң бар дейді. Ондайды айтпа дейді. Жамандықты айтпасаң, жақсылық келмейді ешқашан да. Жамандығым көрмейтін болсаң. Мен қалай айтсам да бәрі қазір бұл көбісі сол түсіне алмай келеді, бірақ 3 жылдың ішінде осы нәрсенің бәрі жоғалады. 3 жылдың ішінде. 3 жылдың ішінде қазір сен имамнан үйрен деген жоқ. Себебі неге? Құдайдан үйренбегеннің бәрі қате болады. Қандай білім болсын, мейлі Ломоносовты ал, мейлі Менделеевті ал, мейлі қана қанша физиканың қаны Ньютонды ал, мейлі қандай ұлық бегімізді ал, әл фарабимізді ал, әлемге неп отқаның бәрі, оларды ешкім біліммен үйреткен жоқ. Оларды Құдай үйретті. Қандай нәрсенің өзі Құдай айтты, тағы айтқан шариғат Алланың бекіткен аяттары. Шариғат Алланың бекіткен дінісі болады. Бірақ сондай Алла аятын өзгертсе деген, Алла аятын өзгерт. Оны өзгертуші болмайды деген. Яғни Құдай деген сол. Біздің шариғатымыздың өзін, қазір менің өзімнің ұстанған шариғатым бөлек, сенікі бөлек, оны Құдай өзіне отырады да. А енді не істеген әлемде сол төрт мана масхабқа бөліп жіберген да. Осылай болған. Жоқ, оны Құдай өзі біледі да. Құдай шариғат төртке бөліп отырады да. Біз қазақтың өзінің өзінде қазір біздің арамызда әрқайсымызға не істеу керек екен, шариғатты Алла бізге көрсетті. Көрсетіп отырады, белгілеп отырады. Оғансыз біз тарихатты да, мағрипатты да, ақиқатты меңгере алмаймыз. Сондықтан Құдай білім бергеннен сен ана оқыбаған арабтан имам артық, пәлен артық деген осы нағыз надандық, осы нағыз кәпірлік. Құдай білім бергеннен артық ешкім білімді болмайды, Құранда тұр ғой. Білімді, білімді іздегеннің үстінде білімді тұрады дейді да. Қалай тұрады ол? Ол қалай жалғанады? Үстімізде не тұрады оны? Соны сана дейді. Сана дегенді яшик пандора деген, сазнание деп атайды да. Ол сананы адамның енді 90% болсын, 70% болсын өмірге санамен келеді. Санасыз егер де болатын болса әлем қиырар еді да. Бірақ біз соны сананы жоғалтып аламыз. Сол сананы інжілдер өзгерткен, біз оны яғни тауысып аламыз. Сол сананы біз енді ана жеті арқылы ғана өсіреміз да. Міне қазір тектілік тану деген ғой. Қазақта осының бәрі қолмен қойғандай білім бар. Мен осыларды қазір өзім айтып жүрмін да. Бұны қайта маған айтып, соны оқып, бір кезде пікір талас болу керек еді да. Осыны қазір мінекей әйелдердің, осы арсендердің арқасында міне қан тек түзеліп жатыр. Құдайға шүкір әйтеуір
өзгеріс бар, алға ұмтылу бар. Осы қазақтың көп осыны азаптан аман қалуын осындай жағдай жасалып жатыр. Енді қазір мына әлемде көп те өзгеріс болып жатыр. Қазір интернетті бар, ана хакерлер шабуыл жасап жатыр. Оның бәрі өтірік. Осының бәрі жалған. Ол мына сол келген ана өрістерге интернеттің өзі тақтақ болып жатыр. Қостай тазарта береді. Алла Тағала бәрін басқаратынын соны көрсетіп жатыр. Сонымен бірге адам іштерінде сондай ала сапыран өзгерістер болып жатыр. Уақыт өзгеріп жатыр, мезгіл өзгеріп жатыр. Біз 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан деген осы мезгіл қазір осы келді. Бізде бүкіл нәрсенің бәрі өзгеріп жатыр. Тек қана бірақ несі қазақ қана өзгере алмай отыр да. Әлем қалай өзгеремін деп арпалысып жатыр мінекей. Ертең осындай қиындыққа түсіп, аштыққа түсіп, бәрі өзгертеді Құдай. Тек қана қазақ қана өзгере алмады. Онда да ел басшылар отырған үш тана Құранның да өз жобы бар да. Құранның жобы бар. Ол қалай дейді? Құранның түсінігі бар. Кітабы немесе қарсылығы бар. Құранның қарсылығы. Сол дейді Құранда айтқан, сондай мына Алланың берген Рабының белгілеріне қарсы келген, аянға, уақиға, біздің қазір отырған қарсы келген, Құранның қарсылығын салып қоямын дегенде. Сосын ол онда мүлде түсінік жоғалады. Ол білімменен Әбілістің ұрпағына айналады. Қазір осы Әбілістің ұрпақтары елді басқарып отқан. Әбілістің ұрпақтары қазір осының бәрі сендер жақсылыққа жеткіземіз деп осындай. Біз қана Еуропа қазір сендерді құтқарады. Украинаны қағына Украина орысты қырып салса болды, қазақ бақытты болады деп отқан. Осылардың бәрі Әбілістің жобасын атқарушылар. Онан ешкім бақытты болмайды. Украинада бақытты болмайды, орыста бақытты болмайды. Қазақтайды болмайды. Бұл жерден Әбілістің патшалық орнын айтты. Бәріміздің ана ұрпақтарымызды ұстай алмай, олар көгілдір болуға, неше түрлі трансвестия осы анау сол заңды қабылдауға тура келеді. Кеше ғана сол заңды қабылдаудың жорға дегенде осы былтыр тоқтатты, қаңтарын келді. Онда да әйелдер жүгіріп тоқтатты да. Сенің балаңдың тәрбиесін үкімет енді қадағалау керек. Егер де көршің айтса, сен анау Мәруан баласын неге ұра береді десе, келеді де, келіп жиналысқа не қылады да, сенің балаңды алып қояды деген де. Мінекей, осыны қалғанда, осының бәрі айтқанда сол масондық жүйе ғой енді. Сол заң шығарып отыр ғой енді. Қазір осының заңын шығарып отыр, орамалға тиіп салып отыр. 107 ана депутат қол қойған екен де, қарсы болған екен. Енді сол депутаттардың бәрі ертең қотыр болады, алафес болады, сол көрсін басатының. Жаулықпен күресті, қазір мінекей Сапарбаевқа ашықтан ашық белгі түсті. Ал абай болды деп, тұқыммен күресін деп отырды. Сапарбаевқа, Шөкеевке, анау Даниял Ахметовке, орналасқан Назарбаевтың қасына, осылардың бәріне енді келді азап. Сендер ақ жаулықпен күрескенсіңдер. Сендер масондық жүйеменен қазақты құртуға бір жағынан соған үлес қоссаңдар. Ал енді абай болыңдар деп отыр. Тек қана мына ашықтан ашық былай ескертпей отырған КНБ-ға ескертпей отыр, прокурорларға ескертпей отыр, соттарға ескертпей отыр. Ол ана милиция оларға неге? Оларға Алланың бөлек бір азабы тұр да. Мүмкін оларға айтты мына өмірге азаппен балдар келеді деді. Ана мүгедек балдарды береме? Қалай мазақ қылдың сен әруағыңды? Мына осы мына әсіресе мынау елдерге де бас мүфтиге ескерткенің өз қалған ескерткен ғой. Сендерге ертең сондай халат азап береді. Ал көріңдер. Жұрт бір рахат өмір көшірген кезде сен мүгедек баланы асырап немесе сондай неді өтесің. Я өзің мүгедек боласың жер баса алмай. Міне Алланың жазасы деген сондықтан Алланың жазасынан артық жаза жоқ. Біз ананы соттаймыз, ана қырамыз, ана өттен кезет жоқ. Қажет жоқ. Құдайға тапсыру керек те міне. Сен өз басыңда қал. Міне осы қазір заман осыған келді. Мына енді тектілік туралы біз терең былай айтуға болар еді да, мен саныменен иманның саны, сенімнің саны, мына ұрықтың саны, оның сандық мәні бар. Жанның өзінің жан, жан деген 9 жан болады, оның 7 адамда тұрады, адам көзінде, 2 тысқары тұрады, жанның өзінде. Ол жүрекпен байланысты, 3 түрлі жүрек болады, осылардың бәрі жазылды. Түсі, түрі, оның дәмінен басқасының бәрі жазылды да, дәмін ғана біз білмейміз. Сондықтан қазіргі мына елбіліктің мына надандардың осы ата жолы діни алауыздық жасады дегеннің өзі араб тұрғанда осылардың бәрі масондық. Діни алауыздық деген қазақ ішінде ол болмайды. Не деген масқара мына? Біз ұлтымыз бір болғаннан кейін, діліміз бір болғаннан кейін қалай дін бөлінеді? Міне осыны түсіндіршіңіз Тоқаев мырза. Біздің діліміз бір екен. Біздің әкеміз қазақ екен, шешеміз Ұлсай Емір анамыз. Ұлсай Емір анамыз. Ол қазір алтын адам болып тұр. Шешеміз Ұлсай Емір анамыз, діліміз бар. Біздің арамызда қалай діни алауыз қой? Мен осыған түсіне алмаймын ба? Сенің дінің болып тұрған, тілің бір болып тұрғанда, сен дінің ешқашан да бөліне алмайсың. Мүмкін емес ол.
Мейлі сен қандай дінді ұстай бер, сен бәрі өзі қазақша сөйледің бе? Болды. Тілің қазақ, сен бәрі айналып келгенде. Сонан сұраласың да. Қан тегің бір айналып келгенде. Осы мінекей ең қосы қазіргі ел біліктінде қалыпты аздырып атқанды осы мына діл туралы ұғымды қалай да жауып ады. Егер де діл туралы ұғым болатын болса, бірде бір адам Тоқаевтың өзі президент болмас еді да. Мәселе сонда тұр қазір. Қазір осы міне неге қорқып кетті? Егер де осы білімді тұратын болса, бұл есік жабық. Әр адам амал жоқ, кім ел басқарушысын келеді, өзін діл меңгеруге тура келеді да. Сенің қазақша әшейін анау Абайдан оқып бердің шығарған қозың бәрі, ол әшейін ақпақ болады. Ешқашанда анау осы ділін егер дұрыс болатын болса, арамза сот болмас еді. Арамза прокурор болмас еді. Арамза молда болмас еді, болмас еді. Себебі оның бәрі ділге кептіріледі. Шынымен ана имамдар қосырған бас имам ділін білетін болса, тіл туралы ұғым білетін болса, ол ешқашанда енді мынандай жаңа кінібіға табынып, мынандай жаңағы сен әр уағыңа айта алмайды. Серік қоса алмас еді да. Ал қазір мінекей осы серік қосып отыр, сөйтіп отыр, Алланың аяттарына қарсы шығып отыр, ортақ қосып отыр. Осыдан барып халықты қазіргі осындай азаптануға, осындай жағдайға түсуге мәжбүрлеп отырған бірінші масхаб. Оның үстінде отырған мына ел билік кінібадан бастап, сосын мына білімді қауым өзіміз. Жазушылар қоғам, психологтар, осылар мінекей халықты азап болады, бірақ енді осылардың бәріне өзінің жауап келеді. Дәрігерлердің өздері жұмысын тастап қашатын болады. Себебі сол дәрі арқылы халық тағы да қырыла бастайды. Балдардың ауруы келіп жатыр. Кеше мына болсын, бәріміз енді бұның бәрін айта берудің қажеті жоқ. Күнделікті керектін мына YouTube каналынан әдейі рухани жаңғыру деп ат қойдық, сол рухани жаңғыру деп YouTube каналында өздерің көріп алыңдар, өздерің соны қараңдар. Шынымен не болып жатырын салыстырыңдар, қалай өзгеріс болып жатқанын. Аман болайық. Thank you.